14 жаска толган балаларга арналган. Мен сынаққа кез келген ұрыс саласындағы кез келген сәтке дайын болуға үйретеді. Сарбаздар реалити хабары бастауын алды. Армысыз ардақты ағайын, бүгін біздің қатысушыларымыз әдеттегідей өз арасында түсіп ұпай жинайтын болады. Ал бүгінгі сайыстардың қаншалықты қиын болатындығы, кімнің асығы алшысынан түсіп, кім оза шабатындығын сіз бен біз төл арнада бірге тамашалайтын боламыз. Олай болса, арнада сарбаздар хабары, бірге болыңыздар. Құрметтілі көрермендер, сарбаздар жобасының кезекті санының бірінші сайысы. Бұл сайыста жігіттеріміздің де білегі, онан қалды ептілігі сыналатын болады. Бұл бүгінгі біздің сайыс барысында жігіттерге өзінің бағасын беріп, жалпы сайыс барысын менімен бірге қадағалап отыратын 55-47 әскери бөлімінің сержанты Толыбек Асылхан бауырымыз. Асыке, көргенімізге қуаныштымыз. Жігіттерге бүгін енді өзіңнің ептілігіңді бір көрсету арқылы жалпы осы алдағы сынақтарда арнайы баға беретін боласың. Бүгінгі бірінші сайысымыз осы ұрыс даласындағы окопты елестетейік. Сол окоптың ішінде арнайы қашықтыққа мына гранатаны лақтыру, иә? Айтып өтсең, қалай болады? Бұл F1 гранатасы, яғни 25 метрлікте қашықтықта қарсыласың күшін жою. 25 метрлікте ас жананы бағалар болады. 25 метрден 30 метрге дейін 3 болады. Нелер бағалары 30-дан 35-ке дейін 4 болып есептеледі. 35-тен 40-ға дейін 5 баға болып есептеледі. Ал 25-ке жеткізе алмай болса 2. Екі жағында көрсетілген баллон мен жанағындай тас көрсеткішлер бар. Олардан асып кетсе, егер де дұрыс емес қисық ұшып кетсе, лақтырсаңыздар автоматически 2 болып саналады. Түсінікті. Яғни жігіттерге сынақ түсінікті деген ойдамыз. Олай болса, құрметті көрермендер, бірінші сайысты бастаймыз. Бірге тамашалайық. Ордабек. Орысқа. Нұредин. Акопа. Граната лақтыруға дайындал. Келіп тұр. Лақтыр. Сұлтан. Акопа. Граната лақтыруға дайындал. Лақтыр. Зақы. Акопа. Гранат лақтыруға дайында. Ат. Сухан. Акопа. Гранат лақтыруға дайында. Лақтыр. Сұлтанбек. Акопа. Гранат лақтыруға дайындал. Лақтыр. Жақсыбай. Акопа. Гранат лақтыруға дайындал. Лақтыр. Өзім. Гранат лақтыруға дайындал. Лақтыр. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі хабарымыздың бірінші сайысында жігіттеріміздің білектерінің мықтылығы сыналды және дәлдікке көздеу сыналды. Осы тұрғыда бір жігіттердің аса қалысынан түсті, бір қатысушыларымыз өкінішке орай төменгі нәтиже көрсетті. Оны қазір біздің сержанттың қойған бағасы арқылы білуге болады. Сонымен, қандай баға? Бағаларымыз
Birinci orындаган Ордабектике 5 балл. 5 балл. Экинчи орындаган Нуридин. Нуридиндике 5 балл болду. Үчүнчү орындаган Султандыкы 4 болду. 4 болду. 4 орындаган Узактыкы 3 болду. Суухандыкы 5 болду. 5 болду, э? Султанбектике 3 болду. Жаксыбайдыкы 2 болду. 2 болду. Багалар. Түшүнүктү. Яны осы багаларга ылайык жигиттер сынан өттү. Biz de alda kazır ikinci sın, jene ol ikinci sında da şirketlerin bilegi sınırlarını bol. Kürmetli kürümdür, sol sebepte bizden arnamızdan alıstamağızlar. Bugün xabarımızdan neticesini birge tamaşalayık. Құрметті көрермендер, біз далалық жаттығуларымызды жалғастырамыз. Бүгінгі хабарымыздың екінші сайысында жігіттердің енді тағы да білегі, шыдамдылығы сынға түсетін болады. Ол әрине белтемір, яғни брусияда өздерінің біліктілігін көретін боламыз. Бұл сайыста норматив бойынша асылған сержант айтып өтетін болады. Брусияны орындау кезінде балдары 10 рет брусия 5 балл болады. 8, 4, 6, 3, және 6 төмен 2 болып саналады. Түсінікті. Ол болса жігіттерге сәттілік тілейміз. Бағанағы реттілік бойынша ең бірінші болып бізде қазір сайысты бастайтын Ордабек Мұстафа. Және Ордабек Мұстафаға сүйемелдеуге біз жанына арнайы біз Нұратайды қосатын боламыз. Жігіттер дайын болса бастайық. Өзіңіз пәрмен беріңіз. Ордабек, жаттығуға. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Бәрекел, жаттығу аяқталды. Біздің қатысушымыз Ордабек Мұстафа жаттығуды аяқтады. Келесі болып бізде жаттығуды жалғастыратын Нұридин. Арсен, дәл осы сайыста жігіттердің ұпай жинауға мүмкіндіктері бар, өйткені өздерінің бұл жерде уақыт белгіленбеген, тек қана бұл жерде мықтылығы, білектің күштілігі сынға түседі. Сол себепті дәл осы сайыста жігіттер қалыс келе жатқан жігіттер болса, әсіресе алдыға шығып алуға үлкен мүмкіндік деп айтсақ болады. Ал қазір жаттығу жасайтын бізде Нұридин Арсен. Ал сәттілік. Сәттілік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, бәрекелді, 12, 13, ай бәрекелді, тамаша. Біздің қатысушымыз Арсен 13 рет белтемірге тартылып, тамаша нәтижеменен жаттығуды аяқтады. Енді келесі болып бізде ортаға шығатын Султан Али. Султан Алиге де өзіне сәттілік тілейміз. Ортаға шығарайық. Ал Султан Алиге сәттілік тілейміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, яғни керекті нормативтен асса 16, 17, 18, 19, 20, тамаша. 20. Тамаша, жақсы нәтижеменен Султан Али жаттығуды аяқтады. Енді Султан Алиге рахмет айтамыз. Келесі қатысушымыз бізде Ұзақов Иманғали. Ұзақ. Ортаға.
Кеттік ал. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Тоғыз. Он. Он. Он бір. Он бір лет. Тамаша, бұл да жақсы нәтиже. Бес деген баға орындады. Біз енді келесі болып ортаға шығатын Суған Дастан қатысушымыз. Суған Дастан. Ортаға. Суған Дастан. Сатуға кір. Дастан белде біргеменді. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он бір, он бір. Он бір мәйіқті, тамаша нәтиже, бұл да бес деген бағыға татыйтындай нәтиже. Суған Дастан, рахмет. Енді келесі ол бізде Сұлтанбек Нұрдәулет. Нұрдәулет, орта. Қатысушым Сұлтанбек Белтемірге орналасуға дайын. Жаттығуға кіріс. Ал, Нұрдәулетке сәттілік тілейміз. Сонымен бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі. Он екі, он екі, он үш, он төрт, он бес. Негіз нормативтен асып тұр. Он бес, он алты. Тамаша. Он алты, тамаша көрсеткіш. Және біз жаттығуды аяқтайтын Жақсыбай Нұратай. Жақсыбайға да дәл осы сайыста өзінің ұпайын еселеуге үлкен мүмкіндік. Және Жақсыбайға бізде қосымша күш ретінде қолдау беретін жаттығуды жаңа орындаған Нұрдәулет. Ал, Нұратай дайынсың ба? Жаттығуды баста. Қолтос бірге ана. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он алты. Тамаша, жақсы көрсеткіш. Енді жігіттеріміз барынша осы сайыста ептіліктерін көрсетті, білектерінің мықтылығын көрсетті. Ал ұпай саны қалай болатын қазір бірер секундтардан кейін бірге тамашалайтын боламыз. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі өздеріңіз көріп бағамдағандай, бүгінгі хабарымыздың соңғы екінші сайысы өте тартысты өтті және жігіттер өздерінің мықтылығын, білектерінің күштілігін осы сайыста көрсетті деген ойдамыз. Негізі берілген нормативтен асып барып жігіттер белтемірден төмен түсті. Осыған лайықты өздерінің қазір бағасын сержант Асылхан мырза айтатын болады. Иә, өздеріне берілген нормативті белтемірді орындау барысында өздерінде жаңа 5 балл еді, оның орындаған кезінде 10-нан аса әсіресе көп өздерінің нелерінің арқасында өзімнің қояр бағым барлықтарына 6 ұпай. Тамаша, жігіттер дәл осы сайыста өздерінің ұпайларын еселеді. 6 ұпай құтты болсын жігіттер. Рахмет. Ай, тамаша. Алдағы уақытта үлкен хабарларымыз жалғасады және сол жерде де қалыс келатқандар оза шауып, оза шауып бара жатқандар да өз орнында қалып қоймайды деген сенім мол. Жігіттерге алдағы сайыстарда сәттілік тілейміз. Құрметті телекөрермендер, сарбаздар санының кезекті саны, бүгін жігіттеріміз далалық жаттығуларды орындады, оның ішінде арнайы окоптан гранатасын лақтыру және Брусияда өздерінің сынау сынды сан түрлі сайыстардан сынға түсті. Енді жігіттеріміздің
Kaysının asık alışından üstü, kaysısı kalıs kaldı, kaysısı oza şaptı. Onu özleriniz osu xabar barısında tamaşaladınızdır. Şimdi biz adettegi dey, xabarımızın tüyününde osu jektermenin bet-be-bet oturup tildesuge köşsek. Jekter, bugün xabar öz kezeğinde jaksı sätte ötti. Bırak dey turgan men, mına birinci sayıs, öte bir erekşi sayıs bol. Ol künün suğı birinciden. Оған қарамастан сол окоптың ішінде өздеріңді бір әскери азамат ретінде бір ұрыс даласында жүрген сарбаз ретінде сезінген шығарсыңдар. Иә, лайбат па. Иә, қолдарыңа бір гранатты ұстаған кезде қандай сезім болды? Енді оның өзіндік салмағы бар. Және оны лақтырудың да өзінің әдісі бар. Түсінікті ғой, иә? Осы бойынша енді әд сайласы, бірінші болып бізде сол сайысты бастаған Мұстафа өзіңсің. Және сен 5 ұпай ұпай алдың, қателеспесем, иә? Негіз 25, 35, 45 аралығында 40 метр аралығында сыналды. Жалпы қалай болды саған? Әскери дайындықта да жарысқа қатысып жүргендіктен гранатадан ешқандай ойланған жоқпын. Өзім жалпы икем бар ол нәрсеге. Жалпы балдарда не лақтыра алмай ма деп ойлап едім. Бәрі жақсы лақтыра алды негізі. Ешқандай ешкім төмен не қалған жоқ, тек Нұратай сәл жетпей қалды. Кетпей қалды. Енді Имағали, сенде қалай болды? Осы сенде де осы гранат лақтыруда бір өзгешелік болды, иә? Ұпай санында да және лақтыруында да. Иә. Саған қалай болды бұл сайыс? Жақсы, біз әскери кафедрада лақтырып жоқты, полигонда. Менің менеджер еді. Күннің несі ма? Күннің суығы, кедергі болды және қобалжу бар. Акоп тарлау сөз. Икем деген сол, акоп тарлау болды маған шамал. Икем де жетіспеші. Мен шамал аз ба алып қалдым осыда. Мен сенен күтіп едім негізі. Сол ғой сол ана. Икем жетпей қалды маған да бір бүйтіп ойланып қалдым бүйтіп қалай қолым тиіп қалды. Құлаштап лақтыру үшін көп. Әр сайын ешкімге бір нәрсе жетпей қалады екен. Неге? Мен осы сен үшін неге жетпей қалады? Сәтсіздік жетіспей қалады, анау жетіспей қалады дейді. Өйткені ол мен әркіммен өзім мен ұпай мен саған ойша алда кеткеннен кейін маған бәрі оңай сияқты көрінеді деп отырсың ба? Осында жоқ, мен неге осы мен осы жерде бір қарсы қою емес. Осы қалай ойлайсыңдар, осы Алиде ұпай саны мен алда келе жатқаннан кейін ба қарсыласқа деген бір менсінбеушілік басым болып бара жатқан сияқты? Неге? Менсінбеймін, наоборот, мен қолдаймын. Мысалы, бағанадан бері айтып жатсыздар ғой. Бір балл, екі балл қоса жоқ деп жатыр. Мен айтамын, бәрібір ғой. Қосса қосыла берсін. Достық жеңсін десең. Иә, просто бұл жерде бағам просто біз көрермендер үшін жарысамыз, ал өзіміз үшін жарыс қажет емес деп ойлаймын. Бұл оймен келісесіңдер ме? Келісеміз. Нұрдәулет келіспейтін сияқты. Көрермен. Әлиде байқамадым мен ондай өзгешелік ешқандай шек, менсінбеушілік. Көрермен. Қарапайым баяғы Әли. Енді бірақ Нұрдәулет келіспей отыр оны Әлидің пікіріне. Неге? Жоқ, енді сол бағанағы бәсекелестік болғанда ғой бағанағы енді. Бізде шамал азалып қалдық, бірақ бізде сол бағаға көніп жатық та енді. Орада болғаннан кейін сол бағаны алғаннан кейін таза алу керек та. Барлығы әділ болу керек. Әділ болу керек. Түсінікті. Енді мен оң қапталға ойысам, менің жанымда Нұратай отыр. Нұратай, енді осы сен гранат лақтыруда ең аз ұпай алған сенсің. Екі деген ұпай алып қалдың. Енді ауылда тас иттерге тас лақтырып өскен боласың ғой, енді бұл жерде неге бұндай болып қалды дегенім ғой. Жалпы өзім лақтырудан жоқпын негізі. Иә. Мен өмірде лақтырмаймын дейсің. Білмеймін енді, сондай болып қалды. Мойымаймыз. Таказа барамыз. Әлі сайыс көп және сол жерде мен ұпай жинаймын дейсің ғой. Түсінікті. Суған дастан. Бүгінгі сайыс жақсы деңгейде басталды. Яғни граната лақтыру. Өзім жақсы көрсеткіш көрсеттім. Мен сен Брусияда қиналады деген ой болды, бірақ Брусияда істемеймін деп. Намыс қой. Қанша дегенмен барлығы оннан асып жатыр. Мен хотя бы 8 істесем деген ой болды. Бірақ қорқынышпен міндің сен деймін. Қорқынышпен міндім, әрине ол өзімнің денсаулық жағдайыма байланысты. Өзім алдағы санда айтқан болатынмын. Ішкі қорқыныш жеңді. Қорқыныш жеңе білдім. Жұрттан немгем. Қандай тұрдым ғой қасында же. 8-ден уже 8-ге енді қол дірілдеп. 8-ге дейін дедім өзім. Ары қарай өзім жігерліммен, мотивациямен. Иә, әрине. Сеттен ойдан мен. Бірінші сайыс енді бізге оңай болды. Барынша мектеп кезінен лақтырғасын. Мектеп кезінен норматив беріп қойған дейсің ғой. Түсінікті. Түсінікті. Енді бұл жерде жігіттер бір-біріне әзілдеп жатыр деп тілек. Арсен, енді соңғы кейін жүгіріп барып саған сұхбатты бұрсақ. Граната лақтыруда икемдігіңді көрдік, жақсы нәтиже алдың. Брусияда да жақсы нәтиже көрсеттің. Бірақ граната лақтыруда бір қобалжумен келдің окоптың ішіне. Неге? Окоптың қысымы бөлек бола ма? Иә, сол окопқа түскеннен кейін жаңағы тар өзін қобалжып кіргеннен кейін уайымдайсың ғой. Жаңағы тартыламай қалам ба деп, артқа қарай қолды сермей алмай қалам ба деп ойладым.
Контакт бәрі жақсы. Бірақ енді гранатаны қолмен ұстап көрдіңдер. Енді бұл шынайы болмағаннан кейін, шынайы болмаса да салмағы, пішіні барлығы бір. Енді ұрыстан, соғыстан елімізді аман қылсын әрине, бірақ дей тұрғанмен әскери азамат кез келген жағдайда ұрыстан қорғауға дайын болу керек. Өйткені ел шетіне жау келсе, етіме су өшетін ол біздің сарбаздарымыз. Осы сарбазға деген шынайы махаббат, әскери өмірге деген құлшыныс осы өздерің сияқты жігіттердің осы әскери сапында жүріп шынығуымен басталатыны сөзсіз. Жігіттер, жалпы алдағы сайыстарда сәттілік тілеймін. Жалпы бүгінгі сайыстарда бір қатар турнирлік кестеде өзгерістер енетіндік сөзсіз, және әрқайсың өзіңе лайық ұпай алды деген ойдамын. Толық ұпаймен келісесіңдер ғой. Енді әдеттегідей бүгінгі сұхбатымыздың соңында осы Сұлтан Әлидің тамаша әнімен тілдесек. Әли қандай жігіт? Өнерлі жігіт қой. Өнерлі жігіт арамызда. Сол қандай ән шырқаймыз Сұлтан Әлиміз? Көрермендерімізден сұрасақ. Асыл текті туған, алаш кегін қуған, ел үшін, мен үшін, менің бекем қуған. Ақ мүлік күшімен, ақ найза ұшымен қорғаған бабамның үлгілі ісіне. Алға, алға, алға қазақ жігіттері, сені мақтан жансын қалып үміттері көк аспанда. Желбіресін көк байрағын жаса мәңгі, қазағымның жігіттері жаса мәңгі, қазағымның жігіттері.